بسم الله الرحمن الرحيم وضرب لكم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. Бүгүн Алтынбек Сәрсенбайұлының туған күні. Марқұм тірі болғанда 51 жасқа толар еді. Осынау датаға орай қайраткердің үзеңгілестері мен жақындары зират басына гүлшоқтарын қойып естеліктер айтысты. Алтынбек Сәрсенбайұлы биліктегі жұмысын 1992 жылы президент әкімшілігінен бастады. Бір жыл өткен соң Қазақстанның тұңғыш ақпарат министрі болып тағайындалды. 10 жылға жуық атқарған осы қызметінде сөз бостандығының дамуына, қазақ тілді газеттердің көбеюіне жағдай жасады. Ресейдегі елшілік қызметінен соң оппозицияға өтіп, Ақжол партиясы төрағаларының бірі болды. 2004 жылы қайтадан министр қызметіне оралды. Алайда сол кезеңге тұстас келген парламент сайлауындағы бұрмалаушылық Алтынбекті өз еркімен қайтадан отставкаға кетуіне мәжбүрледі. Бүгінде қайраткердің үзеңгілестері қай кезде де мемлекетшіл болғанын мақтан тұтады. Ол тек қана айтып отырмын, жаңа өзінің бір маман немесе бір саясаткер сонымен қатар үлкен ықпалы болды. Қоғамға да, билікке де, оппозициядағы азаматтарға да ықпалы болды. Өзінің бір табиғи қасиеті болды, оның ықпалы. Шәкірттерін үлкен бір мемлекетшілік санаға үйретті деп, жалпы бір белгілі бір мекеменің, белгілі бір партияның емес мемлекетшілдікке. 2006 жылдың 13 ақпанында қала сыртынан 3 адамның мәйіті табылды. Бұл марқұмдар Алтынбек Сәрсенбайұлы мен оның көмекшілері Бауыржан мен Василий болатын. Тергеу кезінде сол кездегі сенат аппаратының жетекшісі Ержан Өтембаев тапсырыс беруші деп айыпталып 20 жылға сотталды. Алайда Алтынбектің оппозициядағы әріптестері бұл жайтқа сенімсіздік танытады. Тапсырыстың төркінін төр жақтан іздейді. Мен ойлаймын, бұл уақыт келе ашылады, өйткені қазіргі биліктің ең жоғарғы деңгейіндегі болып жатқан былықтар, қақтығыстар, әсіресе пост-Назарбаев кезеңінің алдындағы айтыс-тартыстар, оның ішінде біз білмейтін ана мұстаудың астында жатқан секілді процестер соған алып келеді. Бұл жерде мен ешқандай күмәнім жоқ. Алтынбек Сәрсенбайұлының еске алу шарасы ертеңде жалғаспақ. Яғни жыл сайын өтуі дәстүрге айналған бильярд турнирі мен тауға жаяу жорық жасалады.